Әлемге аты мәшһүр Дос Мұқасан әндері жаңа сипат алады. 3-ші желтоқсан күні Республика сарайында біздің арнаның ұйымдастыруымен қазақстандық Битлздің концерті өтпек. 46 жылдық тарихы бар ансамбльдің ескі әндерін жас таланттар орындайтын болады. Дос Мұқасанның төл құжатына айналған бұл әнді естігенде құлағының құрышыған баған қазақ жоқ шығар. Тойдың сәнін кіргізетін танымал әнді орындаушы ансамбльдің құрылғанына биыл 46 жыл толады. Топтың әндері ұрпақ сабақтастығын өрбітті. Танымалдылығы шетелде жұлдызы жанған Битлздан асып түспесе кем түспеген. Ал бұл әннің шығу тарихы өзіндік бір естен кетпес оқиға. Той жыры ол 70-ші жылдары Мұрат Құсайынов ағамыз Сәбира жеңгемізбен үйленгенде, сонда Ұлықпанаға досым Сүлейіп барлығы жиналысып, сыйлаймыз дегенде, өлең ән сыйлайық деп, бір сағаттың ішінде жазып, кешке той жырыны махаббаттың құдіреткіші әлдейлеп, екі жастың табыстырған жүрегін деп, сол әнді айтып, Мұрат ағамызбенен Сәбираға арналған той жыры солай дүниеге келген екен. Жарты ғасыр уақыт ішінде ансамбльге 32 адам мүше болған. Қазір шоу-бизнес әлемінде өзіндік орнын тапқан Ерлан Көкеев, Болат Құсайынов та дәл осы мектептің түлектері. Ән таңдауда талғамы биік, Дос Мұқасандықтардың атын сол кездері венгр студенттері қойған екен. Атын Дос Мұқасан деп, венгр студенттері достары қойды. Дос, досым Сүлейев, Мұрат Құсайынов, Хамид Санбаев. Сан Дос Мұқасан, Сан Александр Литвинов. Дос Мұқасанның дүниеге келуі ол бір эпоха, ол бір дәуір болды. Алтын әріппенен эстрадаға жазылды. Өлімге қарсы тұрар амал бар ма? Қамшының сабындай қысқа ғана ғұмырында ансамбль өмірмен біте қайнаса жұмыс істеген жандардың бірі Бақытжан Жұмаділов. Баяғы сал серілердің жолын жалғастырған ол өз мамандығының қас шебері еді. Өнердегі әріптестері көмейіне бұлбұл ялаған әуезді әншінің өмірден өткеніне 5 жыл болғанына әлі де сенер емес. Бақытжан өте бір кереметтей елгезек жан еді. Өте мейірбан өзі. Өте жақсы адам болды. Енді біз үлкен-үлкен концертті оның өлетінін кім білген? Мысалы, өлетінін білсек, осы жерден өтермедім дегендей, болмаса құлармедім дегендей ғой енді. Ал енді Бақытжан талай концерттерде бірге болдық, бірге үлкен концерттерде ән салдық. Енді өзі бір кереметтей бауырмашылығым, оның өзін бір-екі жыл қазақ концертті істегендігі бар етін. Әйгілі бестік жайлы талай естелік жазылды, талай ескерткіш қойылды. Соның бірі келер жылы Көктөбе жотасына қойылатын тас мүсін. Әзірге демеушілермен келіссөздер жүргізілуде. Бұдан бөлек, біздің арнаның ұйымдастыруымен 3-ші желтоқсан күні Республика сарайында аты мәшһүр Дос Мұқасанның концерті өтпек. Жас таланттар ансамбльдің ескі әндерін жаңа сипатта орындайды. Қазірдің өзінде дайындық қызу. Сені іздедім даладан, сені іздедім даладан. Жоқсың сен, қайдасың, жүрсің сен қайда. Айжан Шамшидин, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.